Елордада отандық және халықаралық қаржыгерлер бас қосады. Астана Finance Days конференциясы аясында әлемдік қаржы нарығындағы өзекті мәселелер талқыланып, оларда шешуге бағытталған ұсыныстар айтылмақ. Сондай-ақ форумда Астана халықаралық қаржы орталығының мүмкіндіктері паш етілмек. Ассаламу алейкум, эфирде өзекті. Бүгін осы тақырыпты қаузаймыз. Осыдан 3 жыл бұрын елбасы бастамасымен құрылған Астана халықаралық қаржы орталығы бүгінде әлемдік қаржы орталықтары арасында өз орнын тауып, ел экономикасының қарқынды дамуына өзіндік үлес қосып келе жатыр. Оған дәлел орталықтың әлемнің ең беделді 100 қаржы орталықтарының жаһандық рейтингісінде 51-ші орынға жайғасуы болып табылады. Тағы бір айтулы жаңалық, өңірлік қаржылық хаб осымен 2-ші мәрте ел экономикасын дамыту жолдары талқыланатын Астана Finance Days мамандандырылған арнайы конференциясын өткізуде. Биылғы жылы конференция жұмыс тобы форматында өтіп, оған әлемнің қаржы саласының білікті 300-ге тарта сарапшылары қатысады. Айта кетерлігі, бүгінде біздің қаржы орталығына 55-тен астам компания тіркелген. 2020 жылға қарай олардың санын 10 есе көбейту көзделіп отыр. Қазақстан экономикасы едәуір өсіп, халықтың тұрмыс деңгейі артты. Ауқымды реформалар жүргізіліп жатыр. Астана халықаралық қаржы орталығының іске қосылуы елімізді одан әрі орнықты дамытудың маңызды қадамы. Қаржы орталығы қазірдің өзінде елордамызға қаржы астанасы деген жаңа мәртебе берді. Жаһандық қаржы орталықтарының рейтингінде бас қаламыз тек соңғы жылдың өзінде 27 сатыға көтерілді. Осыдан тура бір жыл бұрын Астана халықаралық қаржы орталығы жекедара биржасын іске қосты. Осының арқасында инвесторлардың Қазақстан ғана емес, бүкіл Орталық Азия кеңістігіне кіру мүмкіндігі жасалды. Айта кетері, қаржы орталығы тек салықтан табыс табатын институт емес, инвесторларды әкелетін ұйым болуы тиіс. Жоспар бойынша алдағы 10 жыл ішінде қаржы орталығы арқылы ондаған миллиард доллар инвестициялар тарту көзделген. Астана халықаралық қаржы орталығы биржасының басты стратегиялық серіктестері акционерлік келісім жасасқан Шанхай қор биржасы және технологиялық платформасын қамдамасыз еткен Nasdaq. Шанхай қор биржасы мен Nasdaq әлемнің бүкіл биржаларының бестігіне кіретінін атап өту керек. Біз минутына 10 мыңнан астам транзакцияны жүзеге асырып, аудит операцияларын автоматты түрде жүргізе аламыз. Бұл мақсатта нарықтағы құбылыстар мен қауіпті бақылайтын арнайы жүйені іске қостық. Ол барлық сауда әрекеттердің ашық әрі таза өтуіне кепілдік береді, яғни нарықтың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Астана халықаралық қаржы орталығы исламдық қаржы жүйесімен байланыста нығайтып жатыр. Себебі бұл саладағы инвестициялар сегменті қазір 2,5 триллион долларды құраса 2023 жылға қарай. Бұл көрсеткіш 3,8 триллион долларға дейін өсет деген болжам бар. Біздің елде ислам қаржыландыру жүйесін іске қосу үшін барлық қажетті жағдай жасалған. Инфрақұрылымнан бастап құқықтық база да реттелген. Бұдан басқа қаржы орталығының жоғары технологиялық компанияларды тарту мүмкіндігі бар. Яғни осының арқасында қаржы институты аймақтық финтех хаб мәртебесіне қол жеткізіп, стартаптар мен бизнес бастауларда реттеуге мүдделі. Финтех Клабтың басты мақсаты елімізге дүние жүзіндегі ең үздік стартаптарды, озық кәсіпкерлер мен ірі инвесторларды тарту. Бұл Қазақстанда жоғары білікті мамандар кадрын құрып, инвестициялық нарықты дамытып, қаржы институттарын жетілдіру арқылы венчурлық капитал қорлары үшін жаңа қаржылық мүмкіндіктер ашуға септігін тигізбек. Жуырда орталықтың басқарушысы Қайрат Келімбетов президентке атқарылған жұмыстар мен Астана Finance Days аясында орындалатын тапсырмалар туралы баяндап берді. Қасым Жомарт Тоқаев өз кезегінде Астана халықаралық қаржы орталығының ірі халықаралық банктер мен инвестициялық компанияларды тартатын орталыққа айналуы тиіс екенін тағы ескертіп, оның экономика мен қаржы секторына тек елімізден ғана емес, сондай-ақ барлық өңірден инвестиция тартатын қозғаушы күшке айналу керек екенін айтты. Бұл мәселелерді жүзеге асыру ісі алдағы 3-4 шілде аралығында өтетін форумда қолға алынбақ. Оның барысымен өзектінің кезекті сандарында жіті таныстыратын боламыз. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.